Армысыздар, Қазақстан мәжілісі депутаттары коронавирус карантиніне қарамастан едел-жедел бірнеше маңызды заңды мақұлдап үлгерді. Олардың арасында қоғамның өзгеруіне, ел демократиясының дамуына ықпал етуі тиіс делінген бейбіт митингілер туралы жаңа заң және бірнеше бабы өзгерген сайлау мен саяси партиялар туралы екі заң бар. Ол үш заңда қазір жоғарғы палата сенатқа жіберілген. Егер олар мақұлдап президент қол қойса, күшіне енеді. Ескерте кететін жайт, осы үш заңда президент Қасым Жомарт Тоқаевтың пәрменімен өзгертілген. Естеріңізде болса, былтыр сайлау болып, халықтың билікке қарсы наразылығы күшейіп, қарсылық митингілері өтті, мыңдаған адам ұсталып, жауапқа тартылды. Наразылар дауыс ұрланды, сайлау әділі өтпеді, митингіге шыққандарды полиция заңсыз ұрып ұстап әкетті деп өте көп шағымданған. Осы шағымдардан соң президент кейбір заңдарды өзгертуге уәде беріп, өзі құрған қоғамдық сенім кеңесінде тиісті органдарға жаңа заң қабылдауды тапсырған. Президент тапсырып, әділет министрі мәжіліске өзгертіп әкелген екі заң саяси партиялар туралы және сайлау туралы заң. Бұл екі заңды да депутаттары бір сағатқа жеткізбей талқылап, мақұлдап үлгерді. Министр Марат Бекетаев 22 сәуір күні мәжілісте екі заңға арнап екі түрлі баяндама жасады. Баяндамасы өте қысқа шықты. Екеуінде де бар жоғы 8 сөйлем, екеуінде 2-ақ минут болды. Бірінші баяндама саяси партиялар туралы заң жөнінде болды. Бұрын ол заңның нұсқасында саяси партия құрғысы келген адам әділет министрлігіне барып тіркеген кезде 40 мың адамның қолын көрсетуі тиіс, яғни өзінің 40 мың қолдаушысы бар екенін дәлелдеуге міндетті болатын. Ал соңғы өзгерген нұсқада бұны, яғни 40 мыңды 20 мыңға түсірді. Осы заң жобасын әзірлеу барысында да біз шетелдік халықаралық тәжірибе зерттеп шықтық. Әр мемлекеттің осы сандық талабын осы мәселе бойынша өзінің дербес сандық талабы бар. Оның негізгі мақсаты саяси партияның күшін және беделін көрсету. Жалпы саяси партиялар көпшіліктің және әр алуан топтардың қолдауына ие болуы қажет. Сондықтан да осындай 20 мыңдық сандық талапты қою дұрыс деп есептейміз. Жаңа ғана естідіңіздер, министр шетелдік тәжірибені зерттеп шықтық деді, бірақ демократиясы дамыған елдердің арасында партия тіркеу үшін 20 мың қол қажет деген талаптың кімде бар екенін ашып айтпады. Ал біз кейбір елдің саяси партиялар туралы заңдарын ақтарып көрдік. Мысалы, Шығыс Еуропадағы Молдова республикасында 4000 болса, Грузия, Польша мен Чехияда 1000 адам жеткілікті. Украинада көптеу 10000 адамның қолы керек. Көрші елдерді айтайық, Өзбекстанда 20000 екен. Ал Ресей осыдан 10 жыл бұрын партия құруға 500 адам жеткілікті дейтін заң қабылдаған. Көрші Қырғызстанды бәріңіз білесіздер, 10 адаммен бір партия құра береді. Соңғы Қырғызстандағы саяси партиялар туралы заңды сол елдің депутатымен талқылаған едік. Шағын сұхбатымды қазір бірер минуттан соң көрсетемін. Ал оған дейін Қазақстан мәжілісі мақұлдаған сайлау туралы заңда нақты не өзгергенін айтайын. Алдымен Марат Бекетаевтың өз аузынан естейік. Заң жобасымен партиялық сайлау тізімдерінде әйелдер мен жастар үшін 30% квотаны қарастыру ұсынылады. Осы мақсатта сайлау туралы конституциялық заңда әйелдер мен жастарға арналған квоталарды партиялық тізімге енгізу туралы талап қойылатын болады. Мұндағы 30% квота деген не? Яғни саяси бәсеке алдында партиялар сайлауға қатысатын үміткерлерінің тізімін жасайды. Сол тізімде әйелдер мен жастардың үлесі 30% болу керек. Қарасаңыз, әйелдер мен жастар деп бірге айтылып тұр. 30% түгел әйел емес. 29-ға толмаған жастардың арасында еркектер де болуы мүмкін. Оны енді әр партия өзі шешеді.
парламентте әйелдердің көп болуы демократияның жетік дамығанын білдірмесе керек. Тағы бірер статистика мысал келтірейін. Мысалы, парламентаралық ұйым дерегі бойынша парламенттегі әйелдердің үлесі жөнінде әлемде бірінші орында Руанда тұр. Ел парламентінің жоғарғы палатасында 61%, төменгі палатасында 38%. Екінші орында Куба, парламент бір палаталы, әйелдер 53%. Үшінші орында Боливия, жоғарғы палатада 47%, төменгі палатада 53%. Франция парламенті 26 орында, Ұлыбритания парламенті 40 орында, Өзбекстан парламенті 45 орында екен. Қазақстан парламенті 65 орында, мәжілісте 27%, сенатта 11%. Түркіменстан парламенті 74 орында. Ал АҚШ конгресі 81 орында, өкілдер палатасында 23%, жоғарғы палатада, яғни сенатта 25%. Қырғызстан парламенті 116 орын, жоғарғы кеңесте 23% екен. Осы екі заңға енген өзгерістерді әділет министрде, мәжіліс депутаттарда демократияға қарай анық басқан қадам деп мақтады. Бірақ Қырғызстан жоғарғы кеңесінің депутаты Жанар Ақаев бұл көзге көрінетіндей үлкен реформа емес деп есептейді. Мен одан әрине қазақстандық әріптестеріңізге қандай ақыл айтасыз деп сұрағам жоқ. Бірақ Орталық Азияда демократиясы көш ілгері дамыған ел болған соң, көрші екі елдің заңдарын өзара салыстыра отырып, шағын сұхбат өткізген үзіндіге назар аударайық. Жалпы осы сіздердің заңдағы осы 10 адам деген көрсеткіш, ол партияны басында құрам деп жариялау кезінде ғана қажет пе, жоқ әлде жаңағы әділет министрлігі сияқты орындарға апарып тіркеу кезінде де осы 10 адамның қолы жеткілікті ме? Біз мына бұға чейіндағы бір партия түзушілеріне қатысқанбыз. Қырғызстанда шын әле сол саяси кеңестегі 10 адамның демілгесі менен партия құру мүмкін. Буга чейин бир демилге көтөрүлгөн ошол 10 адам эмес, биз 100 адамдын демилгеси менен кылышыбыз керек. Түзүүнү ошол 100 адамдын колу керек дегенде биз абдан каршы болгонбуз. Эмне үчүн биз 100 адамды топ чогултушубуз керек? Бизге 10 адам жетиштүү болот деп коомчулук каршы чыгып, адамдын санын 100 көтөрүүгө өтпөй калган ошол демилге. Казакстанда чын эле жанагы 40 000 кол чогултууну 20 000 түшүрүп коюу, менимче чоң өзгөртүүлөрдү алып келбейт болуш керек. Анткени 20 000 менен 40 000 дай кол чогултуу да көп деле мындай бир өзгөрүүгө алып келбесе керек. Эгерде мен түшүнөт элем 40 000 эмес, ошону бир 100 адам партия түзө алат деп койсо, ошондо адамдарга жана саясий күчтөргө жаңы бир дем болмок да. Ошондуктан билбейм эми, балким ал мыйзам долбоорунун демилгечилеринин өздөрүнүн кандай пикири бар билбейм. Бирок бул мындай чоң реформа же чоң бир олуттуу өзгөртүү деп айтууга менимче болбойт болуш керек. Жаңағы өзіңіз айтып отырған 10 адам, мейлі 20 адам, 40 адам, 30 адам болсын. Осынша адам бір партия құрған кезде бүкіл Қырғызстан аумағынан қолдау таба алады деп ойлайсыз ба? Әлбетте, жаман жағы да бар, шынын айтқанда. Әнкені 4-5 адам еле чоғыла қалып, мысалы, кейбірлерді көріп жүреміз, өзінің аялын, қызын, уылын, құдасы өгін жетелеп барып бір партия түзіп қойған ұшулар да бар. Бирок ал эмне үчүн болбосун? Демократиялык коомдо, эркин коомдо бул нормалдуу көрүнүш болуш керек. Анткени ал анын партия түзүп койгону коомго эч кандай зыяны жок. Саясий партиялар менен шайлоо тууралуу заңга енген өзгөрүштөр боюнча тагы бир маселе, мына партиялык тизимде әйел адамдар мен жаштардын санын, 29 жашка толмаган жаштардын санын 30%га жеткизүү маселеси карастырылып жатыр. Бұл 30% дегенде сол әйел адамдар мен жастардың бірге қосқанда 30% ба, жоқ әлде тек қана әйел адамдардың саны 30% болу керек пе? Ол жағы әлі нақты анық емес, бір түсініксіздеу болып тұр. Сіздердің партиялар туралы заңда, жалпы партиялардың өзінде, болмаса парламентте осы мәселе қалай? Азыр Қазақстанда да, Қырғызстанда да елдің көпшілігі жаңағы ескі саясатшылардан 30 жылдан бері жүрген саясатшылардан шаршап қалған. Ошондуктан азыр парламенттик шайлоо алдында мына бизге окшогон жаштарды, аялдарды алдыга коюп алып, жанагындай олигархтар, эл ичинде коррупцияга шектелгендер арасына кошулуп алып кирип кетет. Бизде дагы, сиздерде дагы. Биз ал акыркы мыйзамда конкреттүү жазылган. Эгер аял депутат ар бир үчүнчү талапкер аял болуш керек. Бизде жаш деген жок, жалпы 30% жаштар деп коебуз, бирок аял. Үчүнчү, алтынчы, тогузунчу, он экинчи болуп аял кетет.
А 30% деп койсо, бул жалпы ал мыйзам иштебейт. Анткени бизде буга чейин деле 30% жаштар болуш керек, аялдар болуш керек деген мыйзам бар болчу. Ал иштеген эмес. Анткени реалдуу парламентке кирип келе турган тизмедегилердин катарынан артыраакка коюп коет. Жаштарды 78-чи орунга, 86-чи орунга коюп коет дагы, а жалпы тизмеден 30% мына бизде жаштар деп Центр избиркомго берип коет. Кыргызстан жогорку кеңесинин депутаты Жандарак Айтбек болгон сухбатымдын кийинки нускасын мәтин түрүндө сайтыбыздан окуй аласыздар. Ал сөз соңунда эстериңизге сала кетейин, Казакстанда расмий түрдө 6 партия тиркелген. Ал былтырдын өзүндө бир нече белсенди партия курамыз деп мәлимдесе де, эч кайсы әле тиркеле алмады. Түрлү кедергиге кезикти. Ал тиркелген партиялардын ичинде тек 3-үнө гана мажилистен орун тийген. Көрүшкөнчө күн жаксы, аман сау болайық.